Сәлем достар, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз қалай? Жазғы демалысты қалай өткізіп жатырсыздар? Жазғы демалыста сіздер суға түсіп, шомылып үлгердіңіздер ме? Егер де суға түсіп, шомылып үлгермеген болсаңыздар, мен сіздерге шомылуға болатын керемет жерді көрсетемін. Менімен бірге болыңыздар. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл басуды ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны басатын болсаңыздар, менің салатын видеоларымды қыздар жіберіп алмайсыздар. Мен келген шомылу орталығы Food City деп аталады, яғни Атакент қалашығынан кішкене 20 минуттан ары орналасқан, яғни Правда деген жер бар, сол жақта орналасқан. Нақтырақ айтатын болсақ, Мырзашөл деген жерде орналасқан. Шомылуға келетін болсаңыздар, міндетті түрде суға түсуге арналған киімдерді киіп алыңыздар. Егер де суға түсуге арналған киім болмаса, сіздерді кіргізбейді. Тіпті баламен барсаңызда, балаға да суға түсуге арналған киімді алып алу қажет. Бассейнге түспестен бұрын әдеттегідей, яғни душқа түсіп, кішкене шайынып аласыздар. Душтың бір ұнағаны маған жылы суда, яғни мұздай суда екеуі де ағып тұрады екен, маған осынысы ұнады. Өзіңізбен бірге міндетті түрде су сабын, шампунь алып алыңыздар. Бассейннен шыққаннан кейін шаштарыңызды жуып, кішігірім шайынып шомылып аласыз да, ары қарай шашыңызды тарап кете бересіз. Food City, яғни шомылу орталығы бассейннің жақында ғана ашылған екен. Бір жақсысы, адам аз барады. Естуім бойынша бұл жерге көп жағдайда кешке қарай адам көп барады екен. Жексенбі күні баратын болсаңыз, жексенбі күні кешке қарай тамадалар болады екен, әншілер, бишілер болады екен, кішігірім, яғни концерт ұйымдастырады екен. Яғни әр жексенбі күні сондай ұйымдастырады екен. Бірақ біз жексенбі күніне түспедік, әдеттегідей аптаның жұмыс күндеріне түстік. Food City бассейніне кіру бағасына келетін болсақ, 1 жастан 3 жасқа дейінгі балаларға кіру тегін, бірақ баланың шомылатын киімі болу қажет. Енді келесі 3 жастан бастап 13 жасқа дейінгі балаларға кіру бағасы 1500 теңге екен, ал 13 жастан бастап жоғарыларға, яғни ересек адамдарға кіру бағасы 2000 теңге. Тамақтанатын орындарға келетін болсақ, дәл осы тапчандарды жалдау 2000 теңге екен, ал жаңағыдай жай ғана отыратын үстелдер бар, тамақтануға арналған, олар тегін. Егер де кәдімгідей баламен бірге аяғымды созып отырам десеңіз, онда тапчанды жалдауға болады. Сары футболкадағы жігіттер, бұлар құтқарушылар, яғни адамдар батып бара жатса, суға барады да құтқарады екен. Бұл бассейнге келетін болса, қыздар, ересектерге арналған бассейн өте терең орналасқан, яғни менің бойым 1,60, тіпті менің бойымнан да ұзынырақ. Мен 100 алмағандықтан тек қана шетінде тұрдым. Егер де 100 аламын десеңіз, онда ересектерге арналған бассейнде жақсы шомылуға болады. Маған бір ұнағаны суы таза екен. Яғни барған кезде прям судың таза екенін бірден сезесің. Алтын сарайға барған кезде, қыздар, бір нозын айтып кетейін, су таза болған жоқ, бір жағынан адам өте көп болды. Ал Food City'де біз барған кезде адам өте аз болды, су таза болды, қызмет көрсету деңгейі өте жақсы болды. Егер де сізде өзіңізбен бірге купальник, яғни шомылуға арналған киімдер болмаса, онда кассадан сатып алуға болады. Жалға да алуға болады, сатып та алуға болады. Бірақ кассадан алатын болсаңыз, кішкене бағасы енді қымбатыраққа шығады. Және суға жүзуге арналған баллондар, оларда кассаның алдынан аласыз, шамамен 2000 теңгеге алуға болады. Ал егер де кішкентайын аламын десеңіз, яғни балаға арналған кішкентайлары 1500 теңгеден басталады. Егер де баламен шомылуға баратын болсаңыз, ересектерге арналған жерде шомыла алмайсыз, тек қана балаларға арналған жерде ғана шомыла аласыз. Біздің қыздарға шомылған бассейнге барған өте қатты ұнады. Ақырын жүзуді үйренді. Осындай шомылуға арналған баллон алып бердік оларға. Дәл осындай баллонды, қыздар, біз базардан алдық. Шамамен 750 теңгеге, бір баллонды 750 теңгеге алдық. Біз шомылуға барған кезде күн қатты ыстық болды, шамамен 49-50 градус ыстық болды. Тіпті біздің денеміз загар алды, яғни денеміз күйіп кетті, кішкене қабыршақтанды. Суға түсіп шомылып болғаннан кейін біздің денеміз суға тигенде ашыды, міне сондай загар алдық. Яғни 49-50 градуста баратын болсаңыздар, солай күнге күйіп қалу қаупі бар.
SPF кремдерін міндетті түрде жағып алыңыз, яғни күннен қорғайтын кремдерді жағып алған тиімдірек, өйткені күн қатты ыстық болғаннан кейін загар алсаңыз теріңізге зақым келуі мүмкін. Қыздар, мен босанғаннан кейін арықтауды бастадым. Дәл қазіргі таңда мен 30 келі салмақ тастаппын, яғни қазіргі таңда салмағым 60-61 келі аралығында. Егер де сіздер де арықтауда жүрсеңіздер, суға түскеннен кейін тамақ жегілеріңіз келеді, сол кезде ақуызға бай тағамдарды жейтін болсаңыздар, салмақ тастау процесі тоқтап қалмайды. Яғни ақуызға бай тағамдар ет болуы мүмкін, жаңағыдай көкөністерден жасалған салаттарды міндетті түрде жеңіздер. Бірақ негізі судан түскеннен кейін көп адамдар фастфуд тағамдарын жегісі келіп, жаңағыдай фастфуд тағамдарына әуес болып жатады. Егер де судан түскеннен кейін фастфуд тағамдарын жейтін болсаңыздар, бір рет жегенге аса қатты салмақ қосылмайды. Ал егер де үнемі фастфуд тағамдарын жейтін болсаңыздар, олар сіздің ағзаңызға өте көп түскен энергия болып, ол энергия ақырында сіздерге майға айналып кетуі мүмкін. Егер де баламен баратын болсаңыздар, біз сияқты онда өздеріңіз шомылмайсыздар, тек қана баланың шомылуына жағдай жасайсыздар. Менде айназёка жаңағыдай суға жүзуді үйреніп, шомылып, солай уақыт өткіздік. Айназбен және Айлинге екеуіне бірдей купальник кигіздік, яғни Айлин Айназёканың туған бөлесі болады. Ақбала ханымның қызы. Ақбала ханым жалпы арықтау марафонында сіздерге кураторлық қызмет атқарады, кері байланысты береді, жаңағыдай арықтағысы келіп жүрген, мотивация іздеп жүрген, арықтауға жаңағыдай күш-жігері жетпей жүрген қыздар болса, ол қыздармен жеке жұмыс жасайтын ол Ақбала ханым. Ақбала ханымның сөздері нық адамды, жаңағыдай құлап жатқан адамды орнынан тұрғыза алатындай сондай бір қасиеті бар. Егер де арықтағыларыңыз келсе, онда арықтау марафонына келіңіздер. Байқасаңыздар, ересектерге арналған бассейнге келдік. Бұл жақ өте терең, тек қана шомылуға арналған, осындай баллонмен ғана шомыласыздар. Және қыздар, байқасаңыздар, біз уже күнге киіп кеттік. Күн өте қатты ыстық болды. Сол күні барған кезде күн өте қатты ыстық болды. Төркіндегі дәл осы демалыс маған өте қатты ұнады. Жақсылап шомылып алдық. Әрбір уақытым, әрбір минутым, төркіндегі өткізген уақытым мен үшін естен кетпес, ұмытылмайтын сәттер болып келді. Жалпы қыздар, адам жылына бір рет демалып тұру қажет. Яғни адам негізі үйде отырса да, декретте отырған аналар болса да, жұмыс істемесе де, үйде отырса да, немесе тіпті жұмыс жасаса да, бірақ демалыс кезінде жақсылап демалмаса, онда адам әрі қарай жұмыс жасауға энергия таппайды, яғни күш-жігер таппайды. Ол қалай? Мәселен, сіз жаңағыдай мектепте мұғалімсіз, бірақ сіз демалыс кезінде, яғни отпуска кезінде, отпускада сіз демалмасаңыз, тек қана ремонт жасасаңыз, онда сіз келесі оқу жылына баратын болсаңыз, онда шаршап, энергия таппайсыз. Былайша айтқанда жұмысыңызға қызықпайсыз. Сол үшін жақсылап демалып, уақытыңызды тиімді өткізуге тырысыңыздар. Егер де өздеріңіздің көліктеріңіз болса, онда міндетті түрде отбасыңызбен бірге дәл осы шомылу орталығына, яғни бассейнге келіңіздер. Отбасымен демалған, отбасымен уақыт өткізген өте керемет қыздар. Біз барған кезде көп байқағаным жастардан бөлек, яғни ата-аналар және балалар, яғни отбасымен келген адамдарды өте көп көрдім. Мен ондай кісілерді көрсем өте қатты қуанамын, себебі отбасына көңіл бөлу, отбасымен бірге шомылу өте керемет. Баланың есінде қалады. Баланың есінде біз ішіп жегеніміз есте қалмауы мүмкін, бірақ баланың есінде жаңағыдай бассейнге шомылған сәттер қалады. Қыздар, бұл кісі менің анам, бала қарап отыр. Бұл бала Ақбаланың баласы, яғни Ақбаланың қызы, екінші қызы. Қараңыздар, көп кішкентай, бірақ Ақбаланың өзі біраз салмақ тастап үлгерді. Шамамен 20 келіден жоғары салмақ тастап үлгерді. Қазіргі таңда әлі де арықтаудың үстінде. Оның целі 55 келі. Қыздар, Айназёкаға бассейн өте қатты ұнады. Біз көлікке отырып жүретін болсақ, бассейнге барам деп жаңағыдай бассейнді сұрап жатады. Бұйырса, келесі жылы дәл осындай жаз мезгілінде тағы да ауылға барып, төркінге барып, бассейнге баратын боламыз.
Ал қыздар, жазғы демалыстарыңызды қалай өткіздіңіздер және қайда өткіздіңіздер? Комментарийге жазып кетіңіздер. Қыздар, сіздермен кішігірім таныс болайық. Қай қаладансыздар? Жасыңыз қаншада? Менің YouTube каналымда қашаннан бастап көресіздер? Сол жағын комментарийге жазып кетіңіздер. Міндетті түрде сіздерге жауап беремін. Және кішігірім танысу болады комментарийде. Қыздар, Фудзити бассейнінің бір ұнағаны дәл осындай үлкен баннерге "Абайлаңыз су" деген қауіпсіздік ережесін жазып қойған, яғни суға батып кетпеңіз деген сияқты үлкен баннерге барлығын жазып қойған. Енді әжетханаға келетін болсақ, әжетхана екеу, ер адамдарға және әйел адамдарға екі әжетхана бар, және ортасында міне қол жуатын жері тұр. Әжетхана дәл осындай форматта, мен барғанда таза болды екеуі де, және қағазын қойып қойған. Әжетхана жалпы алыс жерде орналаспаған, өте жақын суға шомылатын жерге, міне қарасаңыздар болады. Жалпы шомыламын, демаламын, миымды тынықтырамын деген адамдар болса, дәл осы жерде барлық жағдай жасалған. Шетелден кем емес қыздар, маған жалпы өзіме ұнады. Отбасымен өте жақсы, керемет демалыстың бірі болды. Қыздар, сіздерге үлкен баннерге жазылған Фудзитидің инстаграмын қалдырып кетейін. Міне мына жақта тек Фудзити аквапарк деген инстаграм аккаунт бар. Сол жақтан толығырақ әрі қарасаңыздар болады. Фудзити бассейні жалпы қыздар маған ешқандай жарнама үшін ақы төлеген жоқ, жай ғана отбасымен демалуға барғандықтан шынайы отзывымды сіздерге айтудамын. Егер де ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп қыздар және дүрпіл басып қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Әлі алда сіздерге тегін пайдалы арықтауға қатысты ақпараттармен бөлісемін. Нұр-Сұлтан қаласына келдік, енді қолым босауда және интернет тұрақты болуда. Сіздерге барынша пайдалы болуға тырысамын. Суға түсіп шомылып болғаннан кейін балаларының қарны ашты және Айназека мен Айлинге дәл осындай фри тапсырыс бердік және пицца заказ бердік, яғни пиццаны балалар өте жақсы көреді. Пицца бір данасы полный 2800 теңге екен. Ал фри 800 теңгеге шықты. Дәл осы тарихидегі фри 800 теңге болды. Және су алдық. Судың бағасын ұмытып қалдым қыздар. Ал қыздар, біздің осы 4 күндегі демалысымыз аяқталды. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Тағы да алда сіздерге пайдалы ақпараттармен бөлісуге тырысамын.